Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp әлемге танымал мессенджер. WhatsApp-ты пайдаланбайтын адам жоқ десем де қателесетін болармын. Шынында WhatsApp-ты мен шынында басында біртүрлі қарайтын едім. Зачем ол? Зачем? Бірақ шынында керек, шынында керек екен шынында WhatsApp. Қызық. Біліп жүремге жазылды деп ойлаймын. Лайк басты деп ойлаймын. Сонымен ашамыз. Открыть. Телефон номеріңіз өзіңізде болу керек. WhatsApp-ты Facebook сатып алды. Өте қымбатқа сатып алды. 1 миллиардтан асады. Так, открыть. Иә, WhatsApp-тың ережесімен келісесің ба дейді. Принять и продолжить from от Facebook деген сөз. Так, принять и продолжить. Осы жерге өз телефон номеріңізді жазасыз. Плюс 7-ні жазбайсыздар, 8 жазбайсыздар, содан кейінгі телефон номерін жазасыздар. Мысал ретінде осылай. Енді осыған соқпай ақ қойыңыздар, бұл бәрібір өшіріліп тұрады мына номер, себебі уақытша алдым бұл номерді. Так. Россия дегенде Қазақстандан дайымыз, дәлі басамыз. СМС келу керек, күтеміз. Я, бірден автомат түрде СМС қабылданады, подтвердить етіледі дейді, окей басамыз. Күтеміз. Болды. Автомат түрде СМС келіп, өзі подтверждение жасады. Егер сіздер копияңыз болса, яғни бұрын Google дискіде, онда яғни бұрынғы хабарламаларыңыз, бұрынғы фотоларыңыз восстановление жүреді. Мен не сейчас деймін. Есім қоямыз. Есімді осылай қойдым, және авада қоюға болады екен. Кешіріңіздер, смайл қоюға және авада өзгертуге болады. Дәлі басамыз. WhatsApp-па тіркелдік болды. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.